Мемлекет басшысы құқық қорғау органдарының алдына азаптау мен қатыгездікті толық жою міндетін қойды. Біз зұлымдықпен жүйелі түрде күресуіміз керек. Сондықтан осыған қарсы іс-қимылдың еуропалық стандарттарын зерделеп, тәжірибе алмасу маңызды. Алматыда өткен халықаралық конференцияда адам құқықтары жөніндегі комиссияның төрағасы Игорь Рогов осылай деді. Қатыгездікпен азаптауға тыйым салу бүкіл әлемде халықаралық шарттармен бекітіліп, ұлттық заңға да енгізілген. Орталық Азияның барлық 5 елінің конституциясында оған тыйым салынады. Жиынға еуропалық сарапшылар, Қырғызстан, Тәжікстан, Түркменстан және Өзбекстанның құқық қорғау органдары мен үкіметтік емес ұйымдарының өкілдері қатысты. Олар халықаралық стандарттарды қамтамасыз ету үшін бірлесіп жұмыс істеуге келісті. Қылмыстық өндіріс бізде бар қазіргі таңда азаптауға қатысты. Сонымен қатар қазіргі өздеріңізді арызданушылардың олар біздің өзіміздің тергеу әрекетте бірнеше бағытта жүргізіледі. Ең біріншіде олар алдын ала тергеу сатысында бізге келген арыздандар қараймыз. Одан бөлек соттың қарауында сотталушылар өздерінің осындай бізде тергеу әрекеттерінде немесе пенитенциарлық мекемелерде азаптаулар қолданды деп сонда арыздар болса, оны да біз тексереміз. Қазақстан өлім жазасынан бас тартты. Бұл өте маңызды қадам. Біз осы бағытты қолдаймыз. Сіздерде конституцияға өзгерістер мен толықтырулар енгізілгеннен кейін адам құқықтары жөніндегі органның рөлі арта түсті деп ойлаймын. Біз Еуропа кеңесінің атынан өз тарапымыздан көмек беруге және бірге жұмыс істеуге дайынбыз.